Дәурен Қуат, жазушы, Әл-Қисса, Бөрі Соқпақ кітаптарының авторы, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері. Мүйіз Тарақ. Алдымен айнала, алқа қотан отыруға ыңғайлы дөңгелек үстелдің бетіндегі дастарханның шетін қайырып, алақанын жайды. Асқа адалдық, басқа амандық бере көр Алла. Бауырын көтеріп апыл-тапыл басқан баланың бойындай ғана терезенің ендігінен екінтінің күні еңкейіп, сығалап тұр. Кешкі іңірмен түннің суық түсін ұзағырақ ұстап қалатын жұқа әйнектердің ар жағынан алып теректердің діңі қарауытады. Бір кезде бұл теректер балғын шыбықтар еді. Қазір тіпті үйдің төбесіне шығып алып жолайтын болды дейтін. Кемпір осы ауылдағы бәрінен биік шынарлардың өз бағында бой салып өскеніне мақтанғандай. Шалының шымнан түйген үйі аласарып барама, әлде теректер аспандап кеттіме, қазір кемпір сыртқа көз салса, көретіні бұтақ бітпей шемен қатқан түйнектер мен адырайған тамырлар ғана. Осыдан 5-6 жыл жоқ, одан әрі-дау шамасы. Тойшаны меккен талдардың жапырағын көрші көлеңнің ешкілағы жалмап қоймасын деп қорып жүретін. Енді міне, қатты жел тұрып, шайқалғанда ұшар басы үрей шақырып, ту биіктен төнет. Кемпір шоқаңдай сырғып, ошақтың аузына барып отырды. Ас үйдің бір қабырғасына қапталдаса мінген пештің ішінде от тұтатты. Астына құрғақ тамыздық басып қаланған қи, сия көк шалынға оранды да жана бастады. Кемпір мүлгіп кеткен. Аузы мұрнынан әдепкідегідей ыс теуіп алған мосқал пеш, іңір қараңғысы ұйыған бөлмеге жылылық шашып, жылт қызыл сәуле ойнатып қояды. Кенет тамсана түсіп тәтті мүлгіп отырған кемпір төңірегіне бағжия қараған күйі оянып кетті. Сол бағжиған қалпында есіней беріп еді, пештің көмейі гүрілдеп, төргі бөлмедегі қашаңғы кәрі сағаттың тілі сарт-сұрт соғып сарнай жөнелді. Ой бұл, қара басым ай, қатып ұйықтап қалыппын ғой. Тойшаным келетін уақыт болды емес пе? Жұмыстан өзегі талып жететін баланың ассуын қамдамай қара басқан ай мен әбден. Кемпір тағы да шоқаңдай сырғып есіктің аузына іркілді де, бес бүктелген белін зордың күшімен жазып, электр сымының түймесін ағытқан. Бөлмедегі бұлаң құшбақтың қалтарысына жабысқан қараңғылық қаша жөнелді. Тіпті жабындысы солбырайған ағаш кереуеттің іргесінде күндіздің өзінде кеппей жататын түннің дымқыл бояуы да іріп сала беріпті. Кемпір шоқаңдаған қалпы тошалаға сүңгіп кетті де қазан сүйреп қайтты. Қазанның түбінде қарайған бірер сүйек пен бір кеспелік ет бар сияқты. Қарғам да қазір келіп қалар деп шеті қайырылған дастарханның бүктеуін жаза бергенде сыртқы есік сықыр етіп ашылғандай болды. Сүрдің Иса ай деді ұлы. Кәрі шешеңнің етті күн мен желге қақтамай асқан кезін көрдің бе? Жас ет, жасық ет. Осы күнгі қатындар етті сүрлеу дегенді білмейді. Білсе де ерінет. Терісінен жаңа арылған малдың етін сорғалатқан күйі апарады да тоңазытқышқа тоғыта салады. Тоңазытқышта тоңып, үсіген етте дәм бола ма тәйірі? Бүгінгінің кер баққан кесір қатындары несін айтасың? Кеселді салып-ақ жүр ғой. Соның бірі біздің күлбет келін еді. Апа, атын атамаңызшы кәпірдің. Құтырғаннан құтылған, кетіп тыңғанын кейін құп көрді өз басым. Қойыңызшы, қатын жіберген не сұмдық деп, бетімді талай қайырған өзіңіз емес пе едіңіз? Біз қайдан білейік. Келінге келін болсаң жағасыңның керімен соның жағында болып, сойылын соққандығым сол. Жүре түзелер, ойланар деген дәмеді. Олай шықпады. Ол ойым әдірем қалды. Кемпірдің келін кепшікке қатын қалашқа кейісі асы шіліп дастарқан жиылғанша біткен жоқ. Кейіген күйі ол асадалмен тайпақ үстелдің арасында шоқаңдап жүріп алды. Бір қолында добалап жасалған кішкентай орындыққа ұқсас сүйеніші, бір қолында шайнек асадалдың аузына әрең жеткен. Енді қайта оралып құмшекер салынған ыдысты іліп әкетті. Сосын шоқаңдай жылжып барып тоқ шәугімді бауынан босатқан. Орындық сүйенішке батқан саусақтарын тарқатып, қары талған білегін уқалап, ухыледі. Орындыққа қайыра жабысты да,
Төрт тағандап дәлізге беттеді. Дәлізге бара жатып қара шелекті қаңғырлатып ерте шықты. Қия келіп, пешке қалап қою керек. Әйтпесе азанға дейін жыртық жамаулы үй азынап кететін сыңайлы. Қара шелектегі қиды пештің көмейіне жытырып болған соң, жаулығын шешті де, тұқылдана бітіп, тұтамға айналған бұрымын тарқатып, жан қалтасынан мүйіз тарағын суырды. Самай шашы тұтас ағарып, төбесі шала буырыл тартқан, құйқаға мүйіз тарақтың тісі сіңгенде, кемпірдің жүдеу басы дуылдай жөнелді. Мүйіз тарақты сағынып қалыпты. Мүйіз тарақ, кемпірдің көнегөз серігі. Бұлықсып бойжеткен шағында ағасы Тұрсын Ахметтің сыйға тартқан күміс тарағын ұстап жүретін. Ол да бір заман екен ғой. Тұрсын Ахмет ағасы жігіттің марғасқасы еді. Жұрттың жаппай ашылып сайрап саясатқа ұрынған аш арық. Алдыңдағы малды адалдап сойып жей алмайсың. Арғы бетке, Сәбеттік Қазақстан жаққа, өткен ағайыны туралы аузын ашқан адам қос жүрек атанып түрмеде шірейтін. Сонда да ағасы бұны шекер асырудың амалын тапты. Сондағыса, бәлиғатқа жаңа толған қарындасын қырыққа таяған қырма сақалды жігітке ұзату екен. Қырма сақал, бір тоға, өкметке берешегі жоқ, қылмыс өткермеген жан. Сонысына орай Сәбетке өтуіне мауы жолдас қарсылық танытпапты. Ол өзімен бірге жар етіп жас қызды да ала кетуге қақылы екен. Ақ ботамау деген сонда ағасы бұны бауырына басып тұрып, ата-анаңа қарайлап, мұнда қалғанда күнің не болады? Қайдағы бір мәжусидің қолаңса сасқан қолтығында қорлыққа көнгенше, өз нәсілің осы ердің етегінен ұста да айырылма. Осыны айтқан аға зор тұлғасын түгел сілкінте солқылдап жылап жіберген. Кейін көп жылдар өткен соң жанашыр бір ағайынның аузынан естіді. Ағасы қос жүрек атанып Қытайдың түнек басқан түрмесінде ақ ботамның ардабасын қорлыққа бергенім жоқ. Ақ дариға, дүние-ай. Әйтсе де ақша жүзін бір көрсем ау деп жатып дүниеден озыпты. Ал ағасы аманаттаған ер Қытай ішінде бойын жасырып қана жүрген жігіттің сұлтаны болып шықты. Ата жұрт баба қонысқа оралған соң түлеп сала берді. Өзі әнші, өзі сері, аз жылда айналасына жора жолда сүйіріп, жігіттің бостайлағы атанды. Бұлардың үйінен қонақ арылмайтын, келіннің асы дәмді, қолы ашық дегенді сылтау етіп, ауылдың басшы қосшылары жоғарыдан ұлық атаулы келе қалса, олардай шуылатып тобымен осында әкелетін. Бір күні ақжағалы дөкейлер қауымын кезекті рет күтуге тура келді. Бұл дөкейлер бұрынғы дөкейлерден әлде қайда әлеуетті көрінеді. Дастарханның басынан ауылдың шолақ басшылары былай тұрсын, аудандағы әкім қаралардың қарасы көрінбеуі керек. Олармен тек облыстағы сот, прокурор ғана табақтаса алады деген сөз, салқын белдің жазығында жылқы бағып, бие байлап отырған бұларға дақпырт таңғазасын алдына салып, ақыраңдап жеткен. Бұның бәрі ештең емес. Ерлі зайыптың зәресін қашырған сөз, дөкейлердің бірі құлын етіне жерік деген сөз болды. Ері екеуі құлындарды аса жақсы көрушеді. Отасқандарына 5-6 жылдың жүзі ауса да, бір шақалақтың жұпар исіне зар болып жүргендіктен, 2 мұңлық бие құлындаса құрақ ұшып жанынан шықпайтын. Биыл бір ақжал сары бие қадаға оңбай жығылып, іштегі құлынын жылқышылар жарып алған. Жетім құлын содан бері қолдан сүт ішіп, қолдан жем жеп, әбден жетілген еді. Жонттай, құйрығын тігіп құлдыраңдай шапқанда, Құдайдың бір қызығы, бір кереметі осыма дерсің. Кейде сол кереметін кереметке ұластырып, алтын түкті аймаңдай құлын бұның ала кеудесіне тұмсығын сұғып, ұмсынатыны бар, анасындай көреді. Сонда жас әйелдің 62 тамыры иіп, әлде бір таңсық күйге елтейтін. Енді міне, құлын жейтін қонақ келе жатыр. Ақ жағалы, үлкен ұлық. Ұлықтар күн шапағы жоңғардың алқара көк шыңдарына түйреліп, алтын шаңырақ тауының иығына қона бергенде, жінігіп жетіп келді. Шетінен қызыл, шала мас.
Арасанның шипа жайында таң атқанша араққа бөгіп әбден ақ сіленіпті. Сілекейлерін жұтып әрең сөйлейді. Тамақ дайын ба? Дайын нәшәндік жолдас. Не бар? Үйтілген қойдың еті, қазы қарта, жал жая. Құлын етші. Оның мәнісін білмедік нәшәндік жолдас. Нәшәндік жолдас барқырап, таңғы тыныштықта тамылжыған тау арасын азан-қазан етті. Әлдегімдерді боқтап жүр, боралып жүр. Орысша боқтайды. Орысша боқтықты түсінбегенде жақсы екен. Бірақ кәпірдің түрі жаман, екпіні қатты. Орысша боқтықты қайтсын. Осы кезде үйірден суырыла шығып, ақжал сары құлынның құлдыраңдай шауып, анасына жақындай бергені. Ұста мынаны, жық, бауызда. Жас әйел, аузы түкті жалмауыз бауырындағы баласын тартып жейтіндей шыр ете түскен. Одан арғысына дәрмені жетпеді. Жанарын алағашқанда құлынның аймаңдайы жоңғардың жондарында шашылған күннің қан қызыл шапағына шаншылып қалды. Ұлықтар үйтілген қойдың етінен қомағайлана асап, былқып піскен құлын етін тауыса төңкеріп, салқын белдің тас пұлағы төгілген аңғарында мырғамға батты. Екі-үш күн тойлады. Ең бастысы, нәшәндік жолдас риза. Тізесін қапқан қарынын іркілдетіп, қарқ-қарқ күледі. Нәшәндіктің құлын етіне таңсықтығы әйел құмарлығынан екен. Жанында бір майысқақ, жылмаңтөс қазақ бар. Ұлығын құлын етінің құдіретіне дәніктірген сол екенін білетіндер кейін айтып та жүрді. Әлгінеме аулақта қазан-ошақтың маңынан ұзамаған жас әйелдің қасына қонақтар бір тыныс тапқан кезде ыржалақтап жетіп келді. Ыржиғанда беттерісі құлақ шекесіне қарай түріліп, ыжыраған ауызға айналып кетеді екен. «Жүр» деді ол келе сала. «Жүр, сәбет әйелі ошақтан озған заман бұл. Біз сізді бұлай күтуші етіп қойып қарап отыра алмаймыз». Әйелі еріне қараған. Ері бар дегендей басын изеген соң амалсыз шай құйып беруге көнді. Ыңғай еркек, оның үстіне жартылай жалаңаштанып тастап, қызара бөрткен бөріктілердің маңына әдепті қазақ әйелі аяқ баспайды. Келіншек, ошақтан озған заманның салтына амалсыз бағынып, ұлықтардың алдына тізе бүкті. Басында қызыл шәлі, үстінде кең, молдау етіп пішкенмен, тоқ мықынын, аршын төсін солқылдай кеп соғатын батсайы көйлек киген, бояусыз. Опа талапсыз әйелдің жүзі әлде ұялып қысылғаннан, әлде намысқа болыққан ызадан алаулай албырап, айғыр жалды топ еркектің көзін арбай түскен. Шай құйысы қандай сәнді. Бір қырындап қонақтарға кесе ұсынған кезінің өзінде мөлт қара көздерінің кірпігімен жасыра қояды. Аясында ауына баққан түнгі өзеннің сыбдырындай бойынан елеусіз діріл байқалады. Нәшәндік орысшалап бұлдырға басты. Майысқақ қазақ ынсапсыз ыржиды. Сосын «Жолдас» деді. «Сіздің қызметіңізге, дәміңізге мына үлкен кісі рахметін жаудырып жатыр. Сіз де қысылмай еркін отырыңыз. Сәбет әйелдері еркін, ашық болуы керек. Сол үшін алдымен мына басыңыздағы жаулықты сыпыра салыңызшы. Қытайдағы іріп шіріген әйелдер болмаса, біздің қазақ сәбет әйелдері бұндайды қазір бойым көрмейді. Қане, жұлып тастаңыз, құрысын». Әйел кірерге жерден тесік таппай қысылды. Бірақ жаулығы басынан соғысып түсе берген. Жылман қазақ жаулыққа жармасып үлгеріпті. Бұрымы да арқасына су сұйғылады. «Охо» деді осы сәтте төрдегі салқар орында жалғыз өзі емденген құлын жегіш құрдым. «Анау не? Құлын етіне құмар, құлқыны терең ұлыққа бұлғаңдап отырғанның бәрі ентелей қалысты. Бұл келіншектің ағасы сыйға тартқан күміс тарақ еді. Таңертең бұрымын бос өріп, ала қапаста асыға жүріп шашының ұшын тарағына орай салған. Мыналардың мастықтан кілкіген жанарларын жарқ еткізген сол күміс тарақ алдымен нәшәндік жолдастың қолына тиді. Ол тараққа сүзіле қарап, еш қымсынбастан тістеп те көрді. Күміс. Сосын осындайдағы әдетіне көшіп ұзақ былдырлады.
Артынан майысқақ қазақ сөйледі. Ол да қайдағы пәленін жаудырып біраз бұрқылдады. Оққаны, мынандай тұрақты ұстау қате екен. Түбірмен саяси қате. Бұның түбін тергеп тексеру қажет. Қайдан шыққанын анықтау ләзім. Әйтпесе қиын, өте қиын. Жә, Нәшәндік жолдас бір жолға кешірім етеді. Нәшәндік жолдас мейірімді, өте кең адам ғой. Сондықтан ескінің сарқыншағы саналатын тарақтың көзін құртқан абзал болар. Сорлы келіншек ағамның сыйыды дей алмады. Көз жасын бұлап, үнсіз егіліп қала берді. Құлын етіне мелдектей тойып, күміс тарақты олжалаған ұлық, белінде тасыған қанның қызуымен құтырып, құмасы жыртылып айырылатын қаласына қайтты. Содан кейін күміс тарағын ойлап күрсінетін әйелге сәбет дүкенінен 200-ді, бір жағының тісі сирек, келесі жүзінің тісі тығыз, мүйіз тарақ жолыққан. Тісі тығыз жүзімен бейтті, сіркемен қайызғақты сүзуге болады екен. Бұғанда рахмет, көп жылғы серігі, көптен бері жан қалтасында. Мүйіз тарақ кемпірдің жұдырықтай семіп, жұқарып солған жүдеу басының айызын қандыра тырналады. Тісін төбе құйқасына бастырып, самайына сырғығанда бір уыс шаш болып бұрқырап шығады. Әйелдің шашы шашылмау керек. Әйелдің шашы жерде шашылып жатса, бұл фәни жалғанды ерте тастап кеткен ұрпағы әр талын жинап, қиналып жүретін көрінеді. Астапралла, алжыған басым не сандырақтап отырмын? Балам аман, бауырым бүтін, тойшаным. Томпиып алып ұйқыны соғуына өзінің. Алаңсыз ұйықта, аймаңдай құлыным менің. Сен оянғанша анаң ошақтың отын үзбейді. Кемпір мүйіз тарағының тісіне байланып, құйқасынан сыпырылған бір уыс шашын шөкімдеп алды да, шоғы күлгін тартқан пештің аузын аша берді. Мектеп қабырғасындағы кезіміз. Ауылымызда Рымкеш есімді кейуана тұратын. Жалғыз ілікті жан болғандықтан үйіне жиі бас сұғып, мектеп оқушылары ұсақ түйек шаруасына қолғабысымызды тигізетін біз. Ұлдар отынын жарып, суын тасысақ, қыздар кемпірдің тірғоңын жуып, асауқатын әзірлейтін. Шалының жылқы баққанын білемін. Түнде жылқыларын айдың жарығымен айдап, біздің үйдің жанынан дүбірлете өтіп бара жататын. Тойшан есімді ұлы бар еді. Әскерден босаған бетінде қала жақтың тырна сирақ қызын қолтықтай қайтқан. Кейін сонысы бұзылды. Жеңіл жүрісі қойының құмалағы санаулы біздің ауылда тез білініп, ақырында қарасын батырып тынған. Қатыны жаман атын шығарып кеткен соң, тойшан ағамды ауылдағы шарап сататын дүкеннің маңайынан жиі көріп жүрдім. Өзі бір ақ жүрек жан еді. Амал не? Ат құлағы көрінбейтін соқыр тұманда бағытынан жаңылып, трактормен ақсудың құлама тік жарынан ұшып өлді. Шал жалғыз ұлдың күйігіне шыдамады. Екеуінен соң кемпір байғұс шалықтап қалды. Ертеректе бізді тойшаны меккен теректің жапырағын жыласыңдар деп бажылдай қуатын. Кейін сол теректердің түбінде отырып, тойшанымен өзінше күбірлесіп сөйлесетінді шығарды. Тойшанына баяғы тырнасирақ қатынын айтып ұрсады. Әле онысын жуып шайған сейді, тойшанын тыңдаған болады. Содан соң ақжал сары құлым туралы айтып егіледі. Жылай-жылай тарамыстана қатып, бүктеліп қалған. Кішкентай орындыққа жабысып төрт тағандап қана жыл жейтін. Бірақ ол тойшанның бұ дүние жалғанды баяғы да тастап кеткеніне сенген жоқ. Біз отын суын тасып жүргенде, тойшанымның жұмыстан келетін уақыты таяп қалды. «Ой, тойшанымның тойы алда!» деп мәз болып отыратын. Бір күні естідік. Кемпір мүйіздеп бітірген тағдырына мәңгілік мойын ұсынып, мүйіз тарақтан суырған шашын шөкімдей ұстаған күйі ошағының аузында көз жұмыпты.